Айтпақшы, бүгін Қазақстанда ғашықтар күні Артхаб Аманат орталығында бастанғы шарасы осыған орай ұйымдастырылған. Шара аясында қазақ халқының дәстүрі дәріптеліп, қатысушыларға үйқашарынан дәм татқызып, шығу тарихмен дайындау жолдары түсіндірілді. Қозы көрпеш Баян Сұлу ғашықтар күні мерекесіне орай өткізілген бастанғы кешіне жастар қауымы белсене атсалысты. Шараның мақсаты жас ұрпақтың бойында ұлттық өзіндік ерекшелік сезімін және өз тарихымыз бен мәдениетімізге деген сүйіспеншілікті арттыру. Бұрынғының ғашықтарын табыстырған, ұмыт бола бастаған салтымыз ұйқашар, селт еткізер дәстүрлері қайта жаңғырып, жастар арасында дәріптелді. Аманат групптың үйі болып табылады. Артхаб Аманат бұл жерде осындай іс-шаралар жалпы қазақтың салт-дәстүрін келешек ұрпаққа насихат. Артхаб Аманатта бізде резиденттеріміз бар. Ол резиденттер дегеніміз жаңағы креативный индустрияның саласында жүрген жастардың басын қосатын жалпы орта ғой бұл жерші. Ниеті, ойы бір жастардың барлығында осы Артхаб Аманатқа жұмыс істетіп, және де бірге жұмыс істеп, бірге өсу мақсатында солай көптеген іс-шаралар жасап жатырмыз. Бастанғы қазақ жастарының дәстүрлі сауықтарының бірі. Үйдің үлкендері жолаушылап кеткенде ауыл жастары сол үйге жиналып бастанғы жасайды. Бұл отырыста қыз бен жігіт танысып, жарасып жатса үлкендердің батасымен отау құратын болған. Шара аясында ұйқашар мен селт еткізер дәстүрінен көрініс, мақал мәтел, жұмбақ жасыру секілді қойылымдар өтті. Аталған шараға Шамшат көже ұлттық тағамдар желісі қолдау көрсетті. Шамшат ханым осылай ұмыт болып жатқан дәстүрлердің қайта жанданып кеңінен насихат талғанын қалайды. Мен өзім кәсіпкермін, жеке осы қазақтың салт-дәстүріне қатты жанашырмын деп айтсам да болады. Өзімнің осы ұлттық тағамдарды, ұлттық дәстүрлердің жаңарғанына үлес қосып жүрем, жүрген жерімде әлі де қоса бергім келеді. Маған осы Шымкент туризм басқармасынан ұсыныс түсті. Бүгін осы ескіріп ұмытылып бара жатқан бір дәстүрді жаңартайықшы, көрсетейікші жастарға дегеннен кейін сол мақсатта келдім. Жүрген жерімде жастарды жинаған жерде, мысалы өзім бір деңе ұйымдастырып жинайтын болсам, міндетті түрде мен жастарға осы қазақтың салт-дәстүрін түсіндіріп өтемін де. Біз бұл құндылығымыздан айырылып қалмауымыз керек бізді. Әрине ескіріп кеткен нәрселер де бар, бірақ жақсы дүниені сақтап қалуға тырысамыз барынша. Мәдениетті, қазақтың мәдениеті кең және ұқымды ғой, ұқыпты ғой қарап тұрсаңыз. Қазіргі жастарға осы нәрсені дәріптесек, бұл құнды зат. Ал енді жігіттеріміз сый-сияпатын берсін. Ішіп алыңдар енді сыйлықтарыңды беріңдер. Ал қыздарымыз оны... Шараға келген қонақтар ұйымдастырушыларға алғысын айтып, ұмыт болған салтымызды дәріптейтін шаралардың көптеп болуына тілегін білдірді. Қазақ әдебиетінде ежелден дәріптеп келе жатқан қос ғашық, қозы мен баян күніне арналған іс-шара осылайша жоғары деңгейде атап өтілді. Сабира Мангелді, Гүлсанат Қалмырзақызы, Алмас Данабекұлы, Нұрғожа Мамилов. Жаңалықтар.